Павлодарда мемлекеттік қызметкерлер аллеясы ашылды. Юрий Гагарин атындағы қалалық саябаққа жиналған мемлекеттік қызметкерлер шырша, теле, қайың және үйеңкі ағаштарын отырғызды. Бұл бастама ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналып отыр. Игі шара келешекте ізгі дәстүрге айналмақ. Облыс көлемінде 5000-дай мемлекеттік қызметкер бар. Енді олар жыл сайын 10 көшеттен отырғызса, көп ұзамай-ақ бұл жер ну орманға айналады, дейді аймақ белсенділері. Сонымен қатар олар қаланың тазалығында басты назарда ұстамақ. Бір жыл бұрын қалпына келтірілген Гагарин саябағы бүгінде шаһар тұрғындарының сүйікті демалыс орнына айнала бастады. Бұл шараның мақсаты тек қана мына қаланың көркейту емес, жалпы мемлекеттік қызметшінің қызметтің беделін көтеру. Мына мемлекеттік қызметкерлер тек қана осы өзінің қызметімен айналыспай, сонымен қатар мына қаланың жақсартуын, мына жастарға дұрыс тәрбие көрсету дегенді сол мақсатпен беріліп жатыр.